Адамды сумен де емдеуге болады. Оның жолдарын Астанада бас қосқан мамандар айтып берді. Елордада сумен және климатпен емдеу федерациясы бас ассамблеясының 67-ші конгресі ашылды. Қазақстанда алғаш рет өткізіліп отырған шараға әлемнің әр елінен білікті мамандар, ғалымдар келді. Конгрестің негізгі мақсаты курорттық істі, медициналық туризмді дамыту және курортология саласында зерттеу нәтижелері бойынша тәжірибе алмасу. Үш күнге созылатын жиында мамандар өзге де өзекті мәселелер төңірегінде пікір алмасады. Ауруды емдеуден бұрын оның алдын алу маңызды. Ол үшін курортты аймақтарымызды дамыту қолға алынып жатыр. Балабақшада, мектепте балаларға түсіндіру жұмыстары көптеп жүргізілсе деген ұсынысымыз бар. Жалпы бұл конгрестің маңызы өте жоғары.